Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен танысып болыңыздар. Қарағандыда ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамына қарасты кәсіпорындарының бірінде жұмысшы әйелдің өлімін жақындарынан бірнеше сағат бойы жасырған. Су бөгетінің жарылуынан 5 адам қаза болып, біраз үй су астына кеткен Көкпекті ауыл әкімі мен төтенше жағдайлар басқармасының жетекшісі айыпталуда. Қаламызда 80 келі марихуананы өртеп жіберді. Қарағандыда ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамына қарасты кәсіпорындарының бірінде жұмысшы әйелдің өлімін жақындарынан бірнеше сағат бойы жасырған. Үйіне оралмаған 34 жастағы Гүлжан Маханбаеваны жары түнгі сағат бірлер шамасында темір сақтайтын тасымалдаушы таспаға ілінген күйінде тапқан. 4 сағат темірге қағылған марқұмға көмектескер ешкім болмаған. Төтенше жағдай өткен жұма күні кешкі сағат 8-дер шамасында болған. Үйіне 11-де оралатын әйелін іздестірген азамат жарын тек түнгі сағат 1:30-да жұмыс орнындағы тасымалдаушы таспада ілінген жерінен табады. Конвейер машинисі болып жұмыс жасайтын 34 жастағы Гүлжан қайғылы оқиға болатын күні де әдеттегідей соңында жұмыс орнын тазалап жатады. Санаулы секундтарда әйелдің байлаушы темір сақтайтын тасымалдауыш таспаға байланып толығымен денесін іліп әкетеді. Бір күнде 10 адамның жұмысын атқарған марқұмның жанайғайын айналасындағылар естісе де ешкім ажалына араша болмаған. Жақындарының жандарына бататыны дауысы. Сонда бір әйел көріпті де, жана Гүлжанның келінімнің өліп атқан, төрт аяқтап жатқанын көріп, сол жерде тауық қапты. 1:30 сағаттан кейін ғана барып, жаңағы әйел өліп атыр деп айтқан ғой. Жақындарының сөзінше кәсіпорында ешқандай қауіпсіздік шаралары қарастырылмаған, тіпті бұл құрылғының жан жағында ешқандай қоршау да жоқ дейді. Киімдерді бауымен мықтылап байлаған аяқ киімі лентаның екі жағында шашылып жатыр дейді. Лентаның алдында защита болу керек, ондай защита ешқандай техниски, ешқандай нелері жоқ оларда. Туыстары марқұмның неден қалай ажал құшқанын жұмыс берушілердің өздері де білмейді деген алға тартты. Тергеу амалдарына сілтеген кәсіпорын басшылары сұхбат беруден де бас тартып отыр. Жалдамалы пәтерде күнін көріп келген Гүлжанның соңында кәмелетке толмаған 3 баласы қалды. Жетім қалған бүлдіршіндердің анасының өлімін ақшаға бағалаған жұмыс берушілер айыппұлды 1 миллион теңгеге бағалапты. Оқиғадан 2 күн өткен соң қарасын көрсеткендер қайғы жұтқан туыстарынан кешірім сұрауға да ниет білдірмеген көрінеді. Мейрамгүл Салқынбаева, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Су бөгетінің жарылуынан 5 адам қаза болып, біраз үй су астына кеткен Көкпекті ауыл әкімі мен төтенше жағдайлар басқармасының жетекшісі айыпталуда. Әкімшілік қызметкерлері қолымыздан келгенін жасадық десе де, оларға прокуратура өз жұмыстарына салғырт танытты деген кінә тағып отыр. 5 адам бақилық болған Көкпектідегі қайғылы оқиғаға байланысты Көкпекті ауылдық округінің әкімі мен Бұқар Жырау аудандық төтенше жағдайлар бойынша басқарма бастығы жауапқа тартылатын болды. Салғырттық міндетіне адал қарамау, қауіпсіздік ережелерін бұзу баптары бойынша басшылар кінәлі деп айыпталуда. Бүгінде іске қатысты бірнеше сараптама тағайындалған. Егер олардың кінәсі дәлелденсе, әрқайсысы 5 жылдан 6 жылға дейін бас бостандықтарынан айырылуы мүмкін. Қазіргі таңда тергеу амалдары жария емес түрде жүргізілуде. Әзірге жауапты тұлғалардан ешқайда кетпеу туралы қолхат алынған ғана белгілі. Сараптаманың қорытындысы қазір қанды дайынбыз. Қорытындының нәтижесі әлі дайынбыз. Сонда қазір тексерістер жүргізіліп отыр. Тергеу амалдары жүргізіліп отыр. Сұраулар жаңағы Көкпекті ауылының тұрғындарының жаңағы арыздары тексеріліп отыр. Ал Көкпекті әкімі кінәлі еместігін мамандарынан айтып жіберіпті. Әкімшілік қызметкерлері тағылған айыппен мүлдем келіспейді. Айтуларынша қайғылы оқиға болатын күні ауыл әкімі тұрғындарға апат жайлы кешкі сағат 6-дан бастап хабарлаған. Болары болып бояуы сіңген соң ғана ауыл әкімі қолымыздан келгенін барлығын жасадық деп ақталды. Тіпті судың 1.5 метрге дейін көтерілгенін көрген әкімшіліктегілер адамдарды үйлерінен күшпен шығардық дегеннен таймады.
Ну, насчет объявления вообще не согласна, потому что... Мен біздің ауыл әкіміне тағылған айыпты орынсыз деп санаймын. Ол мүмкін емес. Себебі апат болатын күні әкім бізге сағат 6 болмай звандап, барлық тұрғындарды үйлерінен шығарыңдар деп айтқан. Ал жақындарынан көз жазып баспанасыз қалған халық бөгетке қатысты мүдделі ұйымдарға кінә артуда. Олар алдын ала ауа райы болжаммен санасып қадағаласа қайғылы жағдай болмас еді деп ашынады. Ызаға басқан халық қайтсе де 5 адамның өлімі мен 271 нысанды қиратқан бөгеттің жарылуына себепшілердің жауапқа тартылғанын қалайды. Енді бұны неге алдын ала мынау үкімет ойламады екен, мынау біздің дамбы дейміз ғой, енді содан кеткен шаруа ғой. Дамбыны жарылып кеткен, оны жылда қарап отыру керек екен, суын жіберіп отыру екен, оны істемеген. Менде халық зіре айтпайды ғой, бірақ айтады, балық үшін шлюзді ашпапты, су-судан тасқыны болған деп. Қалай болғанда да көкпекті қайғысына кінәлі тұлғалардың заң алдында жауап беретініне жұрт сенімді. Мейрамгүл Салқынбаева, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет: эконом-серия профиль Галдек 53 серии, эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Нашақорлық ғасыр дерті. Қаламыздағы нашақорлыққа және есірткі бизнесіне қарсы күрес комитеті басшылыға бірлік күніне орай заңсыз жолмен тасымалдаушылардан тәркіленген 80 келі марихуананы өртеп жіберді. Екі бірдей қылмысты әшкерелеу кезінде қолға түскен есірткінің бұл түрі лаулап жанған пеш ішінде күлге айналды. Нашақорлық бүкіл адамзат баласы үшін аса үрейлі мәселелердің бірі. Бейресми көрсеткіш бойынша әлемде 220 миллион адам нашақорлықтың тікелей тұтынушысы болса, жылына 50 миллион адам осы дерттің салдарынан дүниемен қоштасады екен. Осындай кеселдің алдын алу шаралары 1990 жылдан бері ашық түрде жүргізілуде. Соның бірі қаламызда да орын алды. Заңсыз жолмен тасымалдаушылардан тәркіленген жалпы салмағы 80 келі марихуананы есірткіге қарсы күрес комитеті басшылығы отқа орады. Сегодня в преддверии праздника бірлік күніне қарайластырып жасалған іс-шарада қалалық прокуратураның қызметкерлері мен ішкі істер департаментінің өкілдері қатысты. Аталмыш есірткілер екі қылмыстық істің ашылуынан алынған болатын. Десек те, тергеу жұмыстары толығымен аяқталған жоқ. Қазақстанда 54 мың нашақор есепте тұрса, жыл сайын олардың қатары арта түсуде. Елімізге Ресей, Ауғанстан, Батыс Еуропа елдерінен тасымалданатын есірткіге тосқауыл қою бақылауға алынған. Шыңғыс Нұрдаулетов бұл жолғы шараның дәстүрге айналып отырғанын баса айтты. Ал бүгін комиссия мүшесімен, яғни бүгін Қарағанды қаласынан корпорациясында пеште, яғни есірткі заттарын жақтық 80 килограммға жуық. Әрдайым осындай акциялар өтіп тұрады, яғни есірткіге қарсы күрес әрдайым прокуратура органдарымен, ішкі істер органдарымен әрдайым осылай үйлесіп жұмыс істеуде.
алдында, яғни осындай іс-шаралар жүргізіледі. Әлемде дүрсілкіндіріп отырған есірткіге құмарлық жыл сайын қанатын жаюда. Осындай шаралар нашақорлықтың алдын алуға септігін тигізері анық. Мақсат Бисенаев, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Тас түнектен басқа ештеңе көрмейтін кішкентай Әділ Оралбаев зағиптарға компьютер программасын үйретіп келеді. Тумасынан көз көрмесе де жас баланың арман мақсат асқа. Бар жоға 16 жылында 21-ші ғасырдың техникасына жетік болуы тіпті 12 мүшесі түгел жанның қолынан келмес. Тақырыпты Әділдің өмірмен таныс болған тілші Гүлназия Мирхан қыз баяндасын. Әділ Оралбаев тума зағип. Оның атанасы баласына 6 ай толғанда ғана көрсоқыр екенін аңғарған. Содан бері екі отаны басынан кешкен Әділге медицинаның еш көмегі тимепті. Үмітін үзбеген жанұя зағиптықты оқу мен компьютер арқылы ұмытқан. Үш тілде сайрайтын жеткіншек компьютерге де жетік көрінеді. 16 жасар Әділ клавиатура тетігін көз ашық жандардан артық теріп, барлық программаларын жатқа біледі. Ну, это логика. Вот смотрите, когда компьютер выключается, начинается загрузка системы. Потом через несколько минут добро пожаловать, подается звуковой сигнал. После этого чуть-чуть ждем, минимум минуту. Потом нажимаем комбинацию клавиш Ctrl-Alt-N для запуска этой программы. Әділдің анасы Жанар оның әлемнің түпкір-түпкірінде тағдыры ұқсас достарының көптігін айтады. Интернет желісі арқылы зағиптарға арнап ойындар жасауға да талпынып жатқан көрінеді. Елімізде қаншама қара түнекте өмір сүріп жатқан адамдар бар. Оларға көмек қолын созу Әділдің бастарманы дейді анасы. И через интернет он общается по всему миру с незрячими людьми, которые тоже вот работают вот такой техникой, как зрячий человек. И он сам способствует себе, сам занимается этим. Он знает английский, и ему как бы у него друзья в Швейцарии, в Америке, он может общаться через Skype и создает вот эти игры, он главное вот это вот, создает игры для незрячих. Балалық шағы ойынмен емес, ізденісте өткен Әділдің бүгінде жанын түсінер шәкірттері бар. Бар білгенін, бойына түйгенін сол зағиптарға үйретуден жалықпаймын дейді кішкентай бала. Арманы асқақ Әділдің алға қойған мақсаттары да жетіп артылады. Ешқашан көзімнің көрмегеніне налымаймын. Керісінше, барлық зағиптарға компьютерді жетілдіруді қалаймын дейді. Да, моя основная цель это чтобы незрячие люди стали тоже равными, продвигаясь ногу со временем. Чтобы у них не было затруднений при использовании персонального компьютера. Техника мен білімді жан досына айналдырған Әділ мұратына жетуіне бізде тілектес болып қайттық. Өйткені бұл бала үшін өмірдің нәрі сол ғана. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Облыстық әкімшілікте аймақтық мәслихат депутаттарын сайлау құрамының кеңесі өткізілді. Онда сайлау комиссиясы басшысы мен орынбасарлары сайланды. Комиссияның басшылығы сайлау құрамының шешімімен тағайындалды. Бұл Нұрлан Дулатбековтің облыстық мәслихат депутаттарын сайлау комиссиясының мүшелерімен алғаш кеңес өткізуі. Комиссия мүшесі 7 адам болса, 2 адам жаңадан сайланған. Оның біреуі облыстық білім басқармасының бастығы Асхат Аймағамбетов және мемлекеттік кадрлардың білімін жетілдіру орталығының басшысы Татьяна Шатохина. Сайлау комиссияларын сайлау туралы сол бүгін сіздермен жиналып, соның нәтижелерді сіздерге айтып және жаңа құрамның хатшылығына бұл саланы бұрыннан басқарып келе жатқан Ерқара Аймағамбетов және орынбасарлары Мәдина Апиева мен Наталья Баталова ұсынылып, сайлау комиссиясының мүшелері бірауыздан қолдап дауыс берді. Ерқара Аймағамбетов экономикалық университеттің ректоры, профессор, қоғамдағы шараларға белсене араласып келе жатқан азамат. Көп деген процедуралары бар, халыққа жеткізіп тұратын. Біріншіден мысалы осы газеттердің бетінде осы облыстық комиссияның құрамы көрсетіледі. Райондық газеттерге жетеді оның барлығы. Мынау территория, участковый избирательный комиссиялардың барлығы көрсетіледі. Енді депутаттарды сайлаудағы жауапты міндет осы азаматтарға жүктеледі. Жоспарлы және кезектен тыс сайлаудағы заңдылықтың сақталуы, халық күткендей үміттің ақталуы да осы комиссия мүшелерінің жұмыс істеуіне байланысты болмақ. Жаңабек Нарып, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы.
Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев православ христиандарын Пасха мерекесімен құттықтады. Аймақ басшысы өз құттықтауында бұл қасиетті мерекенің православ христиандары үшін ғана емес, облыстың барлық тұрғындары үшін маңызы зор деп атап өтті. Сердечно поздравляю вас с этим величайшим, радостным, светлым праздником, с наступающим праздником Пасхи. Праздник, который побуждает творить добро, сенить добро, уважать добро. Қайдын болмасын, ең алдымен жақыныңа, өз отаныңа деген сүйіспеншілік және бұл біздің қоғам үшін топтастырушы факторға айналып келеді. Бір жаңырақта еңбек етіп, өмір сүрген соң шіркеуде аймақ басшысына Пасха мерекесіне арналған тәттілермен түрлі түсті жұмыртқа табысталды. Қаламыздағы нөмірі 4-ші емхана қызметкерлері сенбілікке шықты. Аталмыш мекеме тазарту шарасын осымен 3-ші мәрте өткізіп отыр. Ақхалатты абзал жандардың тазалықты сақтау мақсатында жасаған шарасы көгілдір тоған ықшам ауданын түгелдей қамтыды. Қала көшелерін сақтау мен қоқыстарды жинауда әр мекеме өзіндік үлестерін қосуда. Нөмірі 4-ші емхана қызметкерлері аула тазалығын сақтау мақсатындағы сенбілікті әр жұма сайын өткізетін көрінеді. Маргарита Засухина тазарту жұмыстары қаламыздың гүлденуіне көмегін тигізеріне сенімді. Каждую субботу сотрудники нашей поликлиники выходят на субботники. Мы проводим уборку благоустройства территории нашей поликлиники, провели очистку территории вокруг поликлиники, работаем на отведенном участке от магазина Сырдарья до Искендер на территории нашего Октябрьского района. Майқұдық ықшам ауданындағы екі сауда орталығының арасындағы балалар алаңында қоқыстардан тазартылды. Қолдарына күрек, сыпыртқы, тырма алған ақ халаттылар денсаулық сақтаудағы басты міндет тазалық екендігінде бас айтты. Ал емхана қызметкері Светлана Аукешева осындай игі шараларды қалт жібермейтін көрінеді. Енді бізде осы бүгінгі шығып отырған сенбілік үшінші сенбілік. Әр сенбілікте және де четверг шығып отырамыз. Енді біздің қызметкерлер бір адамдай бәрі осы сенбілікке қатысады. Қаламыздағы көшелер мен алаңдар қоқыстардан тазартылу үстінде. Әрбір азамат сенбілікке өзіндік үлестерін қосса, қаламыздың көркеюі мен гүлденуіне өз септігін тигізеді. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған, телеарнасы. Бірінші Қарағанды телеарнасының тілшілері бүгінге арнайы дайындаған жаңалықтар осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.